YouTube'те мынандай сөздерді кездестіруге болады. Себеп Тоқаев қазақ емес. Ол Кемелдің ұлы емес, ол Примаковтың ұлы. Примаков орыс. Сіздер оны орыс зерттемендерінің жазбаларынан көріңіздер. Осы кеңестерге құлақ асып, бұл ақпаратты тексеріп көрейік. Google'да ашып Тоқаев Примаков деп жаздық. Бірінші болып кездескен Леонид Млечин деген адам. Оның айтқаны Қасым-Жомарт Тоқаев Примаковқа ұқсайды. Баласы туысқаны деген сөз жоқ. Келесі Forbes сайты. Тоқаев Примаковты неге еске түсіреді делінген. Баласы не туысқаны деген сөз қайтадан жоқ. Ары қарай Примаков пен Тоқаевтың байланысы туралы мүлдем ешқандай ақпарат кездеспейді. Бірақ сонда да бір оқиға табылды. Оны Ақорданың Facebook парақшасындағы бір посттың комментарийінде Абдираман Аккулов деген біреу жазып қойған екен. Осы оқиғаның авторы сіз ба деген сұраққа интернеттен алынған деп қысқаша жазып қойыпты. Дәл осы оқиға Ой PRMай деген телеграм арнасында да бар болып шықты. Арна PR мен SMM медиа туралы екен. Енді соны қысқаша мазмұндап берейік. Әңгіме келесідей басталады. Жетісу облысы Қаратал уезінде Кәлпе деген ауылында Жалайыр руынан шыққан бай Әбдірахманның бірнеше әйелі баласы болған. Бірақ аласапыран революция жылдарынан аман қалған екі ұлы туралы нақты белгілі. Үлкеннің аты Юсуп, кішісі Тоқа болатын. Кенже ұлы Тоқа туған ауылына қайтады. Оның Қасым Кемел есімді екі ұлы, аты белгісіз бір қызы болады. Ұлы Отан соғысына қатысқан Қасым мен Кемел ашаршылықтан сұрапыл жылдарында аман қалады. Ағасы соғыста ерлікпен қаза тапса, інісі Кемел атажұртқа оралып, қазақтың детектив жанрының негізін қалаушы атақты жазушы болады. 1953 жылы ұлы Қасым-Жомарт дүниеге келді. Автордың айтуынша одан әрі не болғанын ресми дерек көздерден білуге болады екен. Одан соң баяндаушы үлкен ағасы Юсупке қайтып оралып, оны Қырғызстанда Абдрахманов Юсуп деген атпен белгілі көрнекті саяси қайраткер және Қырғыз АССР-ның, содан кейін Қырғыз КСР-ның құрушысы болған адам деп айтады. Құжаттарда ол Жетісу облысы Қаракөл уезінен екенін көрсеткен екен. Бұл жерде автор азда өзінің болжамын қосып қояды. Қаратал мен Қаракөл түркі тілінде бұлақтар мен еріген сулардан нәр алатын тау өзені деген мағынаны білдіретін бір мағыналы сөздер екенміз. Ол кезде көптеген адамдар құжаттарын жөндеп, бай тұқымынан екендерін жасырып жүрген екен. Сонымен ол немен танымал деп сұрап, әңгімені баяндаушы келесідей жалғастырады. Абдрахманов Юсуп Абдрахманович кеңестік мемлекет және саяси қайраткер, Қырғыз АССР халық комиссарлар кеңесінің бірінші төрағасы, Қырғыз КСР мен қатар Қазақ КСР аумағында саяси қызмет атқарды. Кеңес үкіметіне қарсы әрекет жасады деген айыппен қамауға алынды. Репрессияға ұшыраған дейді баяндаушы. Автор Евгений Примаковтың Юсуп Абдрахмановқа қандай қатысы бар деп сұрақ қойып, оған келесідей жауап береді. Оның күнделіктерінен бар білетініміз Абдрахманов Виталий Маркович Примаковпен және оның жұбайы Мария Яковлевна Ароновна Натансон Довжиковамен жақсы таныс болған және олармен тығыз араласқан. Виталий Примаков 1927 жылы КСРО-ның Ауғанстандағы әскери аташесі болып, ал оның бұрынғы әйелі Натансон Қырғыз АССР-ге кетіп, ол жерде Абдрахмановтың жанында үкімет аппаратында жұмыс істеген дейді оқиғаны баяндаушы. 1929 жылы ол Евгений Примаковты дүниеге әкелді. Одан кейін Натансон Троцкийдің жақтаушысы ретінде қуғын сүргінге ұшырады. Бұған дейін ол ұлы Евгенийді туысы Анна Яковлевна Киршенблатқа беріп үлгерді. Ол оны асырап алып Киршенблаттар отбасы тұратын балалық шағы өткен Тифлиске апарады. Евгений Примаковтың Тифлистегі мектепте азиаттық деген лақап аты болған. Бұл оқиғаны баяндаушы оған сену-сенбеуді бізге қалдырып, ал Википедияны ашып Евгений Примаковтың туылған жерін көретін болсақ, ол Киев не Мәскеу қаласы делінген. Бала туылғаннан бірнеше күннен кейін анасы Анна Яковлевна Тифлиске туысқандарына оралып, сол жерде жұмыс істеген деп жазылған. Сонымен ақырында желіде орыс зерттемендерінің Тоқаев Примаковтың баласы деген ешқандай пікірін кездестірмедік. Жай ғана оған ұқсайды деген сөздер. Бірақ алып қашпа, өсекке көбірек ұқсайтын оқиғадан Примаковтың анасы Қырғызстанда аты Тоқаевтың атасы ағасының атына ұқсаған саяси қайраткермен бірге жұмыс жасағанын білдік.